Парижде Қазақстан азаматы 65 миллион евроға пәтер сатып алды деген ақпарат расталды. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінен хабарлады. Салық органдары Францияға сұрау салып, пәтер иесін анықтаған. Белгілісі, пәтер салығы төленген табыс көзінен сатып алынған. Айта кету керек, бұған дейін шетел ақпарат құралдары қазақстандық үкімет мүшелерінің бірі Парижден ауданы 1200 шаршы метр болатын пәтер сатып алды деген ақпарат таратты. Пәтер Париждің бас алаңы Елисей алқабы маңында орналасқанында айтылған. Салық төлеуші Қазақстан азаматы бізге өзі туралы мәліметтерді жариялауға рұқсат берген жоқ. Ол өзінің табыстарын көрсетіп, одан салық төліп, қалған ақшаға пәтер сатып алған. Ол үкімет мүшесі емес.